жыл басталғаннан бастап. Соған дайындалады, халық есіктерін жауып, үйіне кіреді дегендей. Шамалы жел тұрады әуелі. Жел тұрады кішкентай. Жел тұрғаннан кейін көтеріледі. Жол жел күшейе, уже құмдарда бәрде жаңағы борайды, дауылдайды, дауыл. Дауыл болғаннан кейін ол құм борайды. Сонан кейін барып көзім байқады. Ол жерде еш нәрсе жоқ, тек қана дала. Сол кезде ғана көрдім, көзім жетті. Арал теңізінің құрғағанына, Арал теңізінің қанша мың гектар жер жатқанына, қайықтардың әр жерде жатқаны. Жылдан жылға түсе бастады ғой, теңіз қайта басады, қайта басады. Су ашып бара тұр ғой, түсі су балықтар өмір сүре алмайды. Солар мастыбы өле бастады жаңағы. Біздер енді ол кезде жаспыз, жас болып өмір сүрдік. Осындай теңіз тартыла бастағаннан бастап, халықтың шамалы ойы, мазасы кете бастады. Теңіздің табаны тартыла бастады судың. Еді, ол кезде мынандай құмдар жоқ еді. Ол кездерде біз сол жаңағы биік жыңғылдардың, төбелердің үстінде сол жерге барып ойнайтын едік. Қызықтайтын едік сол кездердегі мына жасыл өсімдіктерді. Бұл құм өзі басталғаннан кейін 5 жылдың шамасында, 6 жылдың шамасында халық бұның енді өсімдіктерін бәрін жайпап басқаннан кейін ол өсімдіктің бұл жерде шықпайтынын білді. Содан бастап уже дауылдайды да, мына адамға тыныс алуына да қиындайды, болсын борап көзге түседі. Төбеден борайды, жоғарыдан барып көтеріп кетеді да құмды біздерде. Шаң неше түрі араласып келеді ғой енді шаңды дауылмен. Сонан бастап енді шаң тозаңдардың әсері адамға зиян әкеле берді ғой енді. Осы құм басталғаннан кейін бір 2-3 жылдан кейін көбейіп кете берді, сосын қорамның артын басты. Қораның артынан сарайға келді. Сол кездерден бастап ойладым, бұл енді ұстайтын тұтқауыл, тосқауыл болатындай кедергі жасау керек қой бұл құмға. Біз 88-ге дейін, жақсы болды 88-ге дейін жылға дейін. Біз сол 88-ден кейін барып па, сол өзгерістей болып менің өзім ойымша. Мен өзім осы мына 95 жылы лесхозға жұмысқа тұрдым. Оның алдында да білем, просто Арал теңіз құрғаған, дұзға айналған бәрін. Бірақ өзім көзіммен көргеннен кейін Арал теңізіне бардым. Сол кезде ғана көрдім, көзім жетті. Арал теңізінің құрғағанына, Арал теңізінің қанша мың гектар жер
жатқанына, қайықтардың әр жерде жатқаны. Тоқсан бесінші жылдар жұмыс, оның алдыңғы жылдары сол кезде мына біздің лесхоздың балдары сол кезде барып сол неге самолетпен барады ол кезде. Сол үстінде жүріп біз сол сексеуіл көшетіне кеттік. Ол жерде жұмыс істеп жатқан кезде балдар танымайсың бірін-біріңді. Ана жұмыс істеп келгеннен кейін. Өткені ана бала аппақ сор бет аузының бәрі. Жуынып бәрі болғаннан кейін барып танисың. Бесінші жылы жұмысқа тұрдым дедім ғой бағана. Содан кейін 96-97 жылдары осы бетонникті салдық. Осы үйді салдық осы кішкентай шағын. Өзіміздің директор, өзіміздің немізбен бюджетте ешқандай ақша бөлінген жоқ. Солменен сонан кейін осы талдар дектік бетонник жасадық. Сосын қазір 10-20 гектар жеріміз бар бұл жерде. Біздің еккендегі пайдамыз осы келешек халыққа, ұрпаққа шаң, тозаң, дұз әкелмесін. Сол болашақ кішкентай жас бүлшіндерге, балаларға, халқымызға сол мына Арал теңізінің құрғаған теңіздің тұзы әр жалғыз осы Қазақстан емес, барлық жерге де кетіп жатыр. Ауаменен, желменен соны біз тоқтатқымыз келіп жатыр. Соны осы араға күзде еккенімізді бір жыл өсіріп апарып 300-400 километр жерге барып Арал теңізінің отанына. Біз мына өскенді бар мысыз ба? Өскенді қиып аламыз мынадан қиып араменен. Көктемде 25 осындай сантиметр қылып мынаған егеміз. Шамалысы шығып тұрады осылай. Сосын осы арадан шығады, шығады. Сосын сексеуілден кейін мысалы осы жерлерде де бар сораң, жантақ, басқа да шөптер өзі айналған сол жерлерге. Ана жерлердің құмы тұз емес, құмға айналып келе жатыр уже. Еккеннен кейін сол жылы егіп, содан кейін оны келесі жылы уже басталды. Жақсы өсіп, дүзеге дейін келді мынаған, дүзеге дейін. 50-60 сантиметрдей өсті. Сол одан кейін келесі жылы ол белгі дейін келді, 1 метрден асып кетті. Содан кейін барып құм тоқтауы, не борауы қойыла бастады. Сексеуіл түзгін жыңғылдар егіп, соны кедергі жасауға көмектесіп жатыр. Оған рахмет. Бірақ әлде де соның екі жағынан 150 метрден 300 метр жалғастырса, ол жақсы нәтиже берер еді. Осы Аралқұм елді мекенін баспауға. Енді теңіздің толық кезінде осы араға мына теңіздің дауысы шығып жататын еді, мына толқындарының. Қаратерең қашық емес турасында. Толық кезінде ғой, мына көне Қаратерең деген жер бар, соның қасында соғып жататын еді ғой. Жылдан жылға түсе бастады ғой. Жаңа ақ балық дейміз ғой, жерік деген. Сол балықтар өзі жаңағы өрлеп, мына не қарап, өзінге қарап өрлеп бір қауіптің келатқанындай. Солар массовый өле бастады жаңағы. Су ашып баратыр ғой, түсі су балықтар өмір сүре алмайды. Сондай өзі барлық адамға белгілі болды ғой уже барлықта. Сосын жаңағы елдегі жастар, нелер, кейбіреулері уже жаңағы көше бастады бөтен мына егіншілікке неге. Жаңағыдай балық өсірумен шұғылдандық. Біздің мекемеміз қай уақытта да жаңағы республиканский бюджетте болды. Өйткені мақсатымыз біз Арал теңізінің сосын Аралдың маңайындағы көлдерді құнды балықтардың түрімен зарабление жасау жаңағы.
мына тоқыраудың кезінде жаңа жаңа егемендік алып атқан кезде мына Қазақстанда көп үйтемектер жабылып қалды. Жаңа ақшасы болмады, несі болады, жағдай болмады. Сол жаны ашып, жаңа 7-8 айға дейін айлық алмаған кезіміз болды. Кішкентайымыздан істедік осы питомникті барлығы. Қайткенде де осы питомникті адам алып қалып ғой сол жағында. Сосын мына біз сол келет дегенді ойда болдық. Сосын ғой біз сеніп. Мына кішарал пайда болды екі бастан. Кішаралға мына дамба болғаннан кейін ең кемінде екі питомник керек екен. Барлық заравление жасауға кешекте. Сосын мына біздерді дайын тұрған не істеп тұрған. Сосын біздер дейді қосшар еріп питомник екеуін біз алып қалды. Уже қазір дұрыс алып кеттік барлық жағдай. Өзі көп жерде мына қара терең өзі көшіп кеткендердің бәрі қайтып келді осы араға. Қайтып келіп ата кәсібіне бәрі нетіп жатыр. Қазіргі енді мына кіші теңіз өзін ақтады ғой. Қазір балықтың барлық түрі бар. Сондай қиындық көрді. Ал қазір жаңағы условия бар, қажетілік бар, бәрі бар. Приемші келіп тұр. Қазір мына далаға шықсаң, бірден ақшаңды санап аласың. Балыңды ұтып жүрсің деп. Ол бір бақытты кезең емес па? Сол теңіздің ұлтанын көгалдандыру жаңағы сексеуілменен. Енді оны полный енді 100% жаңағы жеңіп атырмыз демегенменен енді біздің еккен сексеуілдеріміз шығып атыр. Сосын оның енді келешегі оны қайттан қалпына келуі мүмкін емес. Өткен ол өсімдіктерді өсіп атқан жасыл өсімдіктерін бәрін басып құмның астына қалдыра бастады. Мынандай дауыл не болмаса деген ғой енді кедергілер көбейіп. Бірақ бұл дауылсыз болмайды енді дауыл болады енді. Құм бар жерде дауыл болады. Жоқ мен бұл құммен күресуді мен күресіп келе жатырмын. Қазір қанша жыл болды. Бірақ енді ол шаршаған емеспін. Әне менің күресім сол. Oh.